Кең балаға сен де сиясың. Сен де сиясың. Сендер де сиясыңдар. Тоқтат қырғынды деп өкіндірем. Оны мақұлақ аспасаң келмей қалар ем. Қазақ киносының классикалық туындысына айналған Қыз Жібек фильміндегі Төлегеннің рөлін ойнаған Құман ол кезде 25 жастағы жалындаған сымбатты жігіт еді деп еске алады естелік жазбалар. Алғашқы рөлінен соң ақ Төлеген атанған Құман аға Ле біздің Ғани атты фильмге де қосағы Меруертпен бірге түсіпті. Өзіне берілген рөлді бойына сіңіріп, кейіпкерінің кейпіне көшетін, оның өмірін кешетін интуициясы мықты актер еді дейді замандастары. Аяулы жан ұмыт болмайды. Енді Құманды зерттеу процесі енді басталады. Әлі ол бұның жағы күлкісі, бұның жағы қалжыңы, бұның жағы кеңдігі бәрі әрқайсысы адамға үлкен бір сабақ. Әдетте кинодағы қиын трюктерді каскадерлер ойнаса, Құман Тастанбековтің шауып келе жатып, екінші атқа қарғып міне беретін ерлігі де болған. Оркестрмен ән айтып, құйқылжыта баян тартатын таланты бір төбе. Әнді ғана емес, әңгімені де әсер айтатын әртіс өмірінің 50 жылға жуығын Әкем театрда өткізді. Енді бүгін әр қазақ үшін жалпы қаралы күн орын толмас басында жалпы өнері ешқашан ұмытылмайды. Оның шәкірттері, жақындары, достары, қыздар аман сау болсын, апа өзімізге шынында қолда кеше ғана қуанған едік. Шынында ағамыз қазақ елінің сондай үлкен артисі елбасының жарлығымен құрмет парасылық құрметінен Режиссер Әзірбайжан Мәмбетовтың мектебінен өткен Құман өзіне берген рөлдерді шырқау шегіне жеткізе сомдады. Еңлік кебектегі кебек, қара көздегі нарша, қамментердегі тәңірберген, ана жеренадағы қасым секілді кейіпкерлердің тағдырын күйінішімен сүйінішінде сезе отырып орындайтын. Талай сыннан сүрінбей өткен сырбаз, бекзат артистің өмірдегі ағасы әрі әріптесі Асанәлі Әшімовтің зөңгілес інісін теңселе тұрып ақтық сапарға шығарып салуда дүйім жұртты жылатты. Қалсаң қара нөсер төгілердей, жалықсаң жанын егілердей, бұл өлім сілкіп алдау бар қазақтың жүрегін. Жұртын алдау қаралы ту құшақтап, жұбат алмай мұңға батқан мына елін. Жарық алдау қара жауып басына, жүрегіне жақын ұстап, ақ боз аттың жүгенін. Актердің аққулар ұшып келеді, махаббат жаңғырығы, провинциялық хикая, ағам менің, көшпендер, махамбет сынды, онан астан фильмдерге түскен образы алтын қорға айналмақ. Құманаға көңілі құлазған сәтте сапарлағанды, туған жері Талдықорғанның сарқатына жиі баруды жақсы көрген. Бұл жолы Маңғыстаудағы әулиелерге зиярат жасап жүрген жерінде мәңгілік сапарға аттанып кете барыпты.